Дабыл чемоданы дегеніміз не? Құтқарушылар келгенге дейін немесе жер сілкінісі, су тасқыны, өрт және тағы басқа сияқты төтенше жағдайдан қауіпсіз эвакуацияға дейін төтенше жағдайларда өмір сүруге арналған заттардың негізгі жиынтығы дабыл чемоданы деп аталады. Дұрыс жинақталған чемодан жақын жерде су, тамақ, жылу, шатырдың төмесі болмаған кезде төтенше жағдайларда адамның автономды өмір сүруін қамтамасыз ете алады. Дабыл чемоданын жеке жинау керек. Дабыл чемоданын жинау кезінде есіңізде болсын, ол жинақы және тым ауыр болмауы керек. Дабыл чемоданының қажетті құрамы: тамақ дайындауға арналған сіреңкелер, жылытуға арналған шырақтар, жеке гигиена құралдары, сабын, тіс щеткасы, ұстара, дәретхана қағазы, жедел хабарламаларды тыңдау үшін радио функциясы қолдайтын ұялы телефон, қосалқы батареялары бар қараңғы бөлмелерде жарықтандыру үшін қолшам, сынбайтын немесе бір рет қолданылатын ыдыс болуы мүмкін. Жөндеу жинағы: инелер, жіптер және бәкі. Дәрі қобдишасының қажетті құрамы: парацетамол, йод, зеленка, таңғыш, жабысқақ сылақ, мақта. Дәрі қобдишасы әр адамға жеке жиналады. Бір күндік тамақ, консервілер, кептірілген нан, шай, қант, су. Әр адамға кемінде 5 литр. Қажетті құжаттардың көшірмелері және ақша. Кішкентай көрпе, іш киім, шұлық. Төтенше жағдай туындаған кезде 101 және 112 телефондарына хабарласыңыз. Немесе 104 FM қазақ радиосы арқылы төтенше жағдайлар туралы ақпарат тыңдауыңыз қажет.